Енді өзбек ағайындарының мұрағатындағы өзімізге қатысты құжаттарды зерттеуге мүмкіндік бар. Астанада Қазақстан мен Өзбекстан өкілдері архиваралық келісім құжатына қол қойды. Екі елдің ғалымдары енді ынтымақтастыққа жұмыс істемек. 10-шы ғасырдан астам тарихы бар өзбек мұрағатынан біз үшін көптеген құнды дүниелер табылатыны сөзсіз. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Тарихтан сыр шертетін ортақ мұрағатты зерттеп, ұрпаққа ақиқатты жеткізу біздің парызымыз. Құзырлы органдарымызға беймәлім деректерді бірлесіп зерделеуді тапсыруды ұсынамыз. Бұл шын мәнінде маңызды жұмыс болмақ, себебі ортақ тарихымызда әлі де толық зерттелмеген ақтаңдақтар бар. Бір ай бұрын ғана өткен Түркі мемлекеттер ұйымының 10-шы саммитіндегі мемлекет басшысының тапсырмасы орындала бастады. Архив 2025 нәтижелер мен мәселелер атты ғылыми тәжірибелік конференция аясында Қазақстан мен Өзбекстан тараптары архив аралық ынтымақтастық туралы құжатқа қол қойды. Енді бірімізге белгілі, бірімізге беймәлім болған көптеген деректер нақтыланып, ақиқат ашылмақ. В архивах Узбекистана хранятся документы крайней даты, которые начинаются с 9 века. Өзбекстан мұрағатында 9-шы ғасырдан бергі тарих бар. Ол тек өзбек халқының тарихы емес, күллі Орта Азияның тарихы деуге болар. Әрине, бізде қазақ халқына қатысты көптеген құжаттар бар. Сәйкесінше, сіздердің архивте де біздің елге қатысты тың дүниелер бар екенін білеміз. Екі жақтың ғалымдары үшін де бұл келісім құжаттың мәні зор. Осы келісім аясында біз бір-бірімізге келмей-ақ электронды түрде құжат алмаса аламыз. Бірлесе атқаратын жұмыстардың жоспары әзір. Алдымен мамандар екі елдің мұрағат қорындағы өз тарихтарына қатысты құжаттармен танысады. Соларды негізге ала отырып, арнайы жинақтар, ғылыми жарияланымдар әзірлемек. Жоспар бұнымен шектелмейді. Жоспардың аясында біз келесі жылдан бастап екі елдің архивистері не толық ашық болады архивтер, сол жерде барлық мүмкіндіктер туғызылады. Соның аясында біз бірлескен жинақтар шығарыла бастайды екі ел тарихына байланысты. Сонымен қатар тәжірибе алмасу жұмыстары басталады. Шекаралас облыстар, Түркістан, Тараз, сол жерлерде арнайы көрмелер өткізілетін болады. Сонымен қатар біздің сол облыстар және біздің республикалық архивтердің барлығы сол Өзбекстанда, Ташкентте, Самарқанда, үлкен-үлкен қалаларда біздің архивтік құжаттарымыз таныстыру жұмыстары жүргізілетін болады. Айта кетелік, біздің мамандар өткен жылы 14 мемлекеттің архивтерінде болып, тарихымызға байланысты 7000-нан аса құжат тапқан. Бүгінде ол деректер ғылыми айналымға енгізіліп жатыр. Данияр Болысбекұлы, Эльмира Лесбекқызы, Жетісу телеарнасы, Астана.